Отбасы құндылықтарын дәріптеп, тұрмыстағы келеңсіз жағдайларды шешу мен алдын алуды мақсат тұтқан аналар форумы Сырдария ауданында жалғасты. Форумда аналардың қоғамдағы отбасындағы рөлі кеңінен талқыланды. Сырдария ауданындағы ана мен бала денсаулығы отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы шаралар мен алдын алу жұмыстары бойынша баяндамалар оқылды. Ана қамқорлығынан бөлек бала өміріндегі әкенің орны да кеңінен талқыға түсті. Жиын нәтижесімен бірқатар ұсыныстар да айтылды. Қоғамда болып атқан көп деген кемшіктерді айтпай өтуге болмайды. Заман өзгергеннен кейін заманмен бірге көп деген өзгерістер де бізге келіп жатыр. Фактілерді тізбелеу емес, аналардың үлгісін, өнегесін алып ортаға паш еткіміз келеді. Көп мән әкелерге беріліп жатыр. Қазір қоғамда осындай пікір туылған, әкелер отбасы тәрбиесінен бас тартты деген. Мұны оған біз қосыла алмаймыз. Бүкіл елге құм шашу дұрыс емес. Жақсы әкелер бар, ардақты әкелер бар. Отбасына өзінің үлесін қосып атқан өнегелі әкелерді жинасақ, әкелермен бас қосу жасасақ деген ұсыныс айтып жатыр. Сосын енді мына кемшілікті біз мойындауымыз керек. Отбасына байланысты үлкен мәселелерге біз тек қана аналар жинаймыз. Сол дұрыс па деген сұрақ қойып жатыр. Отбасы тәрбиесіне әке де жауапты. Форум арнайы дайындалған концерттік бағдарламамен жалғасты. Өнерпаздар ән айтып, би билеп сахналанған көрініс қойды. Сонымен қатар бас қосуда жаңадан шаңырақ көтерген жас отбасыларға неке куәлігі табысталып, өмір есігін ашқан сәбилердің аналарына туу туралы куәлік салтанатты түрде берілді. Сондай-ақ ерлермен иық тіресе жұмыс істеп, егіс барысында жүрген аналарға алтын кетпен табысталды.